Ерлермен бірге ел басқарып, семей аймағын дамытуға үлес қосқан жерлестеріміздің бірі Менсафа Усманова. Ол атқарушы билікте, дәлірек айтсақ, семей басшысының орынбасарлығы қызметін 22 жыл атқарған. Семейдің дүркіреген көздерін көзбен көрген, полигонмен күрескен, қаланы дамытуға барын салған, адалдығы адамдығы бір төбе білікті басшы бола білді. Бүгін Нұрлы жандар хабарының шығармашылық тобы осы 20 жылдан артық семей қаласын дамытуға ат салысқан қала әкімінің орынбасары қызметін атқарған Менсафа Мұхамедсадық қызымен бүгін кездесудің сәті түсіп отыр. Енді осындай нәзік жанды әйел адамдардың 20 жылдан артық сондай қаланың бір атқарушы билігінде отырғаны енді көп кездесе бермейтін жайт. Мен өзім көп-көпті ауданда тудым. Со жақтан білім алдым. Орта мектепті қазақ мектебін бітіріп, жақсы мұғалімдеріміз, өте мықты мұғалімдеріміз болды. Ғалия Ахмерова деген, Файзуллина Ғарифа деген, Қасым Хамзин деген. Ол мектебімізде бұлай енді өте жақсы, тиянақты, жақсы білім алдық. Және орыс тіліне жетік болғанымызға Қасым деген мұғалімімізді өте көп мән берді. Соған байланысты орысша да, қазақша да білгенімізге қатты қуанамыз. Енді оның кейін, мектеп бітіргеннен кейін Алматыға барып, әйелдер институтына түсіп, математика факультетін оқып, сонан білім алдым. Оның кейін осы Семейге келіп, Семейде уже еңбек жолымды Семейде бастадым. Семейде бірінші мектеп-интернатта аға пионер бажа деп жұмыс істедім. Оның кейін тәрбиеші болып жұмыс істедім. Сол жерде жақсы жұмыс істеп, былай не болғаннан кейін депутаттыққа да, қалалық советтің депутаттығына да ұсынған болатын. Кейіннен направление беріп, мені кәсіптік техникалық училищеге, қыздар училищесі, сол училищеге замдиректор болып жұмыс істеуге келдім. Сол жылдарда Ленинская смена газеті болды ғой, сол уақытта. Ленинская сменаның бас редакторы келіп, менен интервью алып, содан кейін Ленинская смена газетінің бас несінде, бас қызметінде передовица дейді ғой сол уақытта. Сонда талант бұйтсам политам деген так не шықты. Мақала шықты. Сол мақаладан кейін Горком партия уже. Сонан 72-ші жылы сонда мені как раз Семей қаласы үш районға бөлінді. Әкімшілік ауданға бөлініп, Калинин ауданы, Ленин ауданы, Киров ауданы. Сонда Калинин ауданына орынбасарлыққа мені жіберді. Неге? Калинин ауданының исполкомның председателінің орынбасарына. Менсафа Мұхамедсадық қызы қызмет еткен Семейдің Калинин ауданы өндірісі қайнап жатқан аймақ болды. Ет комбинаты, ұн құрама жем комбинаты, жүн өңдеу фабрикасы, кабель, арматура, цемент зауыты сияқты ірі өндіріс орындары болды. 1972 жылдан 1994 жыл аралығында қала билігіне қызмет еткен Менсафа Усманова кеңестік басқарудан арылған тұста тәуелсіз елді аяқтан тұрғызуға үлес қосты. Нарық кезі уже тақап қалды. Сол уақытта мен мына қаланы нету жөнде бірінші болып маған тапсырылған тапсырма мына орталық базар бар ғой. Орталық базарды народный стройкамен салу керек болды. Потому что базар салу үшін ешкім қаражат бермейді. Предприятиялар бермейді. Сондықтан сол жерде народный халықтың көмегіменен жаңа базар салу керек. Осы орталық базарды мен салғам. Соның кейін проектісін алдырдып, Свердловскийдан бір жақсы сол жерге келетіндей, сол жерге орналасыруға мүмкіндік бар, объемы да солай келетін, сол Свердловскийдан сол нені алдырдып, сонда сол базарды мен басқардым. Басқарғанда аптасына бір рет, четверг күні, у меня планерка. Планеркада қанша цемент керек, давай цементный завод, осынша жібер.
қанша кірпіш керек, силикатный завод, давай, Геннадий Иванович, жібер, кірпішіңді жібер. Қанша шифер керек, Тамбетов, давай, Саятқа пас, осындай жібер деп, народный стройкамен осы базарды салдық. Шетелмен алыс-беріс көбейет деген жоспар мен орталықта базар салғанда жатақханасы қоса тұрғызылды. Бастамалардың жашысы болатын Семей, ол кездің өзінде ең алғашқы болып Қытай мен байланыс көпірін орнатты. Қытайға жол ашқанда біз. Бүкіл Қазақстан бойынша Қытайға ең алғашқы? Иә, осында. Қазақстан емес, тіпті Союз бойынша бірінші рет. Одақ бойынша. Керемет. Әр мемлекеттік қызметкер еліне адал болса, халқының да еңсесі биік. Өйткені қазына қаржысына қол соғылмайды, талан таражға түспейді дейді ол. Менсафа Мұхамедсадыққызы халықтың жағдайы үшін мамандарға қатаң талап қоя білді және сөзін тыңдата алды. Бізде жеңіл өнеркәсіп союзының, сонан кейін машиностроительный министерство, сонан кейін военный нелер, солардың барлығы келіп үй салдыра бастады. Үй салған уақытта бір шешімді не жібертпейтін. Ана Ульяновта бюрода отыр ғой. Оның кейін Оразбаевта, Нағмановта қай председатель келсе, соларға айтам, менсіз бір шешімді жібермеңіздер. Себебі мен ол жерде детсадты қарауым керек, школды қарауым керек, қанша торговый орындар болу керек. Үйдің маңында, қалыпқа қолайлы болу керек. Қай жерде сіздер саласыздар, сөз жерге, сөз жердің халқына байланысты қанша детсад керек, қанша орындық детсад керек, қанша не керек. Соның кейін сөз жерде, мысалы, машиностроительный завод әкеліп үй салатын болса, сенің халқыңа, кісілеріңе осынша детсад керек. На 320 мест или 280 орындық осындай детсад саласың. Деп прямо ана шешімге шығарып аламыз. Соның бәрі ескерілген ғой сол кезде. Осы ескерілген, соның кейін сонда айтайын дегенім, ана руководительдер оказывается, менің отпускаға кеткенімді нетеді екен, чтобы без неё это қойдыртып алу керек болды. Сонда қалада қанша балабақша болды сол жылдары? Балабақшаның саны ол уақытта 48 болды. Қала бойынша 48 ғана болды. Мен кеткен уақытта 102-ге жеткіздік. Мына Әуезов даңғылы бар ғой. Соның бірінші этаждарында салынған үйлердің бірінші этаждарының барлығынан торговые площади, бытовые нелер, парикмахер дейсіз бе, не дейм, соның бәріне солаға прям қарап отырып соған салдыр. Вот. Соның кейін мына проспект Комсомол. Оны проспект Комсомолдың бойында барлығында бірінші қабатта ылғи не ғой магазиндер. Барлығы шырылдап не хотят. Почему? Потому что они, это, ол площадь для них, это онша не емес ғой. Но, тем не менее, вот, бүйтіп отырып салдыртатынбыз. Вот, поэтому енді қазір нарық уақыты әркім өздерінің несімен болғаннан кейін, уже, может быть, проще, қазір мен істемегенін білмеймін қалай екен. Но, бірақ сол уақытта вот, осылай несіппен салдырған болатынбыз. Семей полигонына қарсы тұрудың қаншалықты күрделі болғанын айтады. Мәскеудегі билікке жалтақтамай, пікірін ашық жолдаған адам Кешірім Бостаев еді. Кәсіби мақты басшының мол тәжірибесімен зор адамгершілігіне куә. Гагарин көшесінде как раз радиационный центр Гусев деген главврач. Сонда тіпті бізге горсоветке де келмейтін, обкомға да келмейтін. И у него прямо свой отчет вышестоящим. Когда же верит, мы этого вообще не знали. Оказывается, все данные, кім қанша взрывтан кейін, қанша қайтыс болды, қалай, соның бәрі у него были. Оны кейін уже жабылғандығын білді. А вообще, мына жабылуға себепкер болғанның, себепкер болған енді Бостаев қой, Кешірім Бостаев. Ал сол уақытта бізде февраль айы, 89-шы жыл февраль айы. Ертістің үсті қатқан ғой. Ертістің үстінің барлығы бос түтін болып кетті прямо. Вот не возможно. Соның мен жарайды, думаем, ол 12-сі күні болатын февральдің. Международный обозреватель. Сол Кешірім Бостаевқа звонит етіпті. Но Кешірім Бостаев оған дейінде біліп жүрген енді. Полигонның бар екенін, оны қалай жабу керек, не істеу керек, оның барлығы оқысының ойында болған. Бірақ
жаңағы звонок для него было уже, знаете, точка. Сонын жаңағы жерде сразу шифрограмма жасап, ол кісі сол күні түнде Горбачевтың несіне прям напрямую шифрограмма жіберген. Сонын кейін жаңағы шифрограммадан кейін, о, это было вообще. Енді ол кісі уже, енді ол кісінің жолдасы Медеу Сарсекевич, Медеу Сарсекевичпен біз жақсы араласамыз, сонда Медекең айтып отырғаны. Енді один-один он остался, ешкім жанында жоқ, и даже его могли как изменник родины. Енді отанын сатқан кісі. И партиядан да шығарады оны, жұмыстан да шығарады, оны түрмеге де қамайды. Вот сондай жағдайға келді өзі. Сонан сол уақытта не істеу керек? Уже жаңағы не тағы да подсказывает, народ надо поднимать. Сонан енді қалада, сол жерде қалада мен нем, дереу, Минсафа, все. И барлығын жаңа карточкені көрсеттік қой. Вот сол карточке бойынша прям қаланы тез уже оперативно площадьқа қалан жинадық. Сонан кейін, үш күннен кейін самолеттар бірінен кейін бір келе бастады. Мен министерство, ой, как его, обороны, онан кейін біздің полигонның бастықтары барлығы. И уже невозможно, сначала угрожали. Угрожать это, послай-слай, симпартиядан қоласың и так далее. Сон бәрлігін. Но вообще, былай қарағанда, марқұм кешірім бастайшы өте ақылды адам екен. Прямо, как вам сказать, сдержанный и в то же время мыслящий сондай негізі. Соның кейін жаңа жерде халық тоже көбейте бастады. Олардың өздерді қорқа бастады. Ол уақытта қолбен ғой. Назарбаевты енді кішкене жарысқанған болу керек. Бірақ телефонменен Бозтаевты қолдаған. Соның кейін Бозтаев енді уже жаңағыдай қолдау неткеннен кейін, ему тоже стало. Сонан кейін жаңа жерде халықты көтеру үшін, еще бүкіл Қазақстанды көтеру үшін біреу атақты біреуді шығару керек болды. Сол жерде Назарбаев предлагает Олжасты, Олжас Сүлейменовті. Олжас Сүлейменов ол уақытта Верховный Советте Алматыдан не депутаттыққа кір, не өзін ұсынған, бірақ алматылықтар не мандат бермей қойыпты. Сонан кейін уже Назарбаев Бұжақтан Бозтаев қайтып, бізде Жаңасемей округіні сол орында алып, сөз жерден кімді Сүлейменовті депутаттыққа, Верховный Советке депутаттыққа ұсындық. И сонан кейін Невада Семей қозғалысын соның басталды. Невада Семей қозғалысын бастап, кімнің Олжастың атымен. Минсафа Усманова қала билігінде алаңсыз қызмет етті. Отағасы қолдады, отбасында түсіністік, татулық болды. Береке бірлік ұйыған жанұяның атанасы қызмет ете жүріп, балаларын жеткізді. Ол кісі мен түсінді. Мен осындай қызмет істегеннен кейін, ол енді үйде тыл мақты болса, жұмыста да әрқашан береке болады. Береке болады ғой. Екі қызымыз бар, бес немерем бар, жеті шөберем бар. Міне шөберелерімнің барлығы жүгіріп жүр. Солардың арасында Аллаға шүкір. Минсафа Мұхамедсадыққызы, бүгін тамаша бір сұхбат болды сізбен. Осы Семей қаласының тарихына қатысты, мына полигонға қатысты талай бір тың ақпараттарды сіздерден алдық. Үлкен рахмет. Енді Нұрлыжандар хабарының өзің дәстүрі бар. Алдыңғы кейіпкер өзің тілегі мен сыйлығын жолдайды келесі кейіпкерге. Біздің хабардың бұған дейінгі кейіпкері қаламыздағы тарихшы ғалым Майра Сансызбайқызы болатын. Ол кісі Шәкәрім Құдайбердіұлының кітабын сыйға тартып, келесі кейіпкердің өміріне сәттілік тілеп, жақсылық тілеп, өзің сыйлығын ұсынған болатын қабыламыз. Амин. Амин. Осындай жақсы хабар екен. Мен тілеулеспін осындай хабар жүргізіп отырғандарыңызға. Халқымыз білу керек, онан кейін қандай тарих болды, қандай енді соның бәрін біліп, қандай мүмкіндіктер барын
біз тілеп отырсақ, үлкен буын. Сондықтан көп рахмет айтам сіздерге. Аман есен болыңыздар. Енді келесі кейіпкерге мен мынаны былай, мұның енді пет поколение дегенді қалай? Бес ұрпақ дейсіз ғой. Бес ұрпақ пенен. Келе жатыр. Меған ұқсап, балалары, немерелері, шөберелері бола берсін деген ұсыныспенен мына сувенирді ұстап отырым. Рахмет. Бұл енді келесі кейіпкерімізге Меңзафа Мұхаммед Садыққызының сыйлығы. Құрметті көрермен, ортамыз осындай нұрлы жандарға тола берсін. Сау-сәлемет болыңыздар. Аминь.